Уханның уы әлемнің шуы болған ковидпен алысып келе жатқанымызға да екі жылға жуық уақыт зірете қалыпты. 20-шы жылдың наурызынан бері түрлі сұмдықтың куәсі болып, шықпа жаным шықпалап, жөтелген жұрттан бұқпалап, алаң елеңмен келе жатырмыз. Аты өшкір жаман індет бір жұтым ауаға зар қылып, қаншама жақсымызды арамыздан алып кетті. Әлем бойынша құрбан болғандар саны 5 миллионнан асыпты. Жер бетін ойрандап жатқан бұл тажалды тап бір жеті басты айдаһар дерсің. Бір басын шапсаң, екіншісі қылтиып қайта шығады. Түрткен сайын түрлене береді. Аран ашылған вирустың арыны басылды. Шекара ашылды деп ұзын арқан кең тұсауға қайта басып келе жатыр едік. Тағы бір қауіп тасадан шыға келді. Оңтүстік Африка Республикасында бұған дейін еш жерде тіркелмеген ковидтің жаңа штамы белгілі болды. Ауа арқылы таралуы өте жылдам вирустың бұл түріне ғалымдар омикрон деген атау беріпті. Коронавирус. Жер бетіндегі 8 миллиардқа жуық адамды сергелденге салып қойған көзге көрінбейтін вирустың әлі-әлі басылмады. Әләуләйлімі бітсе, хәләуләйлімі басталып, еркін жүріп тұруды аңсаған халықты әбден мезетті. Өкпеге сүлікші жабысып, қара жерге сүйрей кететін тажалдың осыған дейін бірнеше түрін естідік. Қытайдың Ухан қаласынан тараған вирус альфа, бета, гамма, дельта, лямбда деп грек әріптерімен шекесіне жабыстырып, 2 жылдың ішінде сан мәрте мутацияланды. Ең қауіптісі Үндістанда тіркелген дельта штамы еді. Ауа арқылы жылдам тарайтын вирус маусым айының ішінде бір күнде 6000-нан аса адамды қырып салды. Енді тажалдың тағы бір жаңа қауіпті штамы белгілі болды деп дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы дабыл қағып жатыр. Мутацияға ұшыраған омикрон штамының пайда болуы коронавирусқа қатысты ахуалдың қаншалықты қауіпті екенін көрсетті. Оңтүстік Африка Республикасы мен Ботсвананы айыптамай, керісінше бұл елдерге мутацияны жұқтыру оқиғалар туралы хабарлаған үшін алғыс айтуымыз керек. Біз әзірге омикрон індеттің ауыр формада өтуіне әкеп соқтыра ма, жоқ па, мұны білмейміз. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мамандары осыны анықтаумен айналысып жатыр. Омикрон дельта штамынан да қауіпті. Ауа арқылы таралуы анағұрлым жылдам. Қарашаның 9 күні оңтүстік Африкада алынған сынамадан белгілі болған беймәлім штамды дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы зерттей келе өткен жұмада алаң тудырған штам деп жариялаған болатын. Оңтүстік Африка Республикасы медициналық қауымдастығының басшысы Анжелика Кудзе елде вирус жұқтырғандардың басым көпшілігі 40 жасқа дейінгілер екенін мәлімдеді. Балаларға да қауіптілігін жасырмады. Ауру белгілері: 2-3 күн созылатын қатты шаршау, әлсіздік, сүйектің сырқырауы, тамақ ауру және жөтілдеу бар. Коронавирустың бұл түрі қазірдің өзінде әлемнің 30-ға жуық еліне таралып үлгерді. Көп мемлекет Африка елдерімен уақытша әуе қатынасын үзді. Ресей, Ботсвана, Лесото, Намибия, Зимбабве, Мозамбик, Эсватини, Танзания, Мадагаскар мен Гонконг азаматтарының кіруіне шектеу қойса, Ұлыбритания, Ангола, Замбия, Малавиді қосып, қызыл тізімді кеңейтті. Жапонияның шекарасы тарс жабылды. Израиль 2 апталық локдаун жариялады. Мутацияға көп сұраған коронавирустың жаңа түріне біз аса сақтықпен қарап отырмыз. Бұл аз уақыттың ішінде бүкіл әлемге жайылып, жағдай тіпті ушығып кетуі мүмкін. Жаңа штамның дақпыртын естіп, етек жеңін қымтап жатқан елдердің қатарында Қазақстан да бар. Күні кеше ғана күшіне енген шектеу шаралары бойынша Африка елдерімен әуе қатынасы тоқтады. Ал омикрон штамы табылған Чехия, Израиль, Бельгия, Италия, Германия, Египет сынды тағы басқа елдерден келетін азаматтар екпе алған болса да бір апта оқшауланып, ПТР-тест тапсыруға міндеттелді. Швейцарияда өткен дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының арнайы сессиясында сөз сөйлеген ел президенті Қасым Жомарт Тоқаев та бұл штамның адамзатқа қауіптілігін айтып, алаңдаушылығын білдірді. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы қоғамдық денсаулық сақтау жолындағы аса күрделі жаһандық күресте жетекші рөл атқарды. Ұйымға мүше мемлекеттердің бәрі және олардың денсаулық сақтау жүйелері ауыр жағдайды бастан өткерді және қиындық әлі де жалғасып жатыр. Коронавирустың жаңа әрі қауіпті штамдары әлем бойынша тез тарала бастағандықтан алдағы апталарда COVID-19 індетін жұқтырғандар саны айтарлықтай өседі. Жуырда оңтүстік Африка ғалымдары анықтаған омикрон штабы жаңа қауіп төндіріп отыр. Пандемияның мұнша ұзаққа созылуының басты себебі вирустың түрленіп кете беруінде. Қауіптілігі мен ауру белгілері де соған сай өзгеріп отырады. Вирусолог ғалымдар африкалық омикронның 32 мутациядан тұратынын айтып жатыр. Ол дегеніңіз дүниені шыр айналдырған дельтаның өзін 10 орайды деген сөз. Денсаулық сақтау вице-министрі Марат Шоранов әзірге вирустың бұл түрінен Қазақстанның таза екендігін мәлімдеді. Тұтас жер беті түгел дүрлігіп отырғанына қарағанда омикрон бейжай қарауға болмайтын бәле болып тұр.